коучинг сұрақта қойдымшы. Заңға қол қойды, қалай жүзеге асырылады дегенге байланысты. жыл 12 наурыз. Улан-Батыр қаласынан Қазақстанға беттеген жолаушылар пойызының ішінде 100-ге жуық қандасымыз бар еді. Осылайша араға ғасырлар салып, ата жұртқа оралған ұлы көшті Моңғолияда тұратын қазақтар бастап берген. Содан бастап елге әлемнің түкпір-түкпірінен 1 миллионнан астам этникалық қазақ оралды. Сол тарихи көштің ішінде 17 жасар Үнзила Шапақтың да отбасы бар еді. Улан-Батыр қаласының жанындағы Шахта қаласының қызымын. Әкемізді айтып отырады, нау қазақтың қызы нәшар екен деген сөз естіртпеңдер. Мына ұлтқа көрсетіңдер өздеріңді, мықты болады дегендеріңді деп. Оны да кішкене құйып соғылап, аз ұлттықтың бір ерекшелігі болады, өзім бүйтіп көрсеткісі келетін. Сондықтан өте белсенді, қоғамдық жұмыстарға көп қатысатын, жаңа кластың басында тұратын, лидер болып кеттім. Менің қасымда өзімнің ұлтым болмады ғой. Моңғолияның шахтасында жұмыс істедім, жер астында. Бізде Налайық деген Улан-Батырдың қасында. Налайық деген шахта болған жер астының көмірдің шахтасы. Сол көмірдің шахтасына жұмысқа сорлығым, менің шаруаладым. Ол шахтерлар отбасында өсті. Есбілгелі әке шешесінің еселі еңбегін көрген Үнзила бақыттың кілті еңбекте екенін ерте ұғынды. Оның отбасында жазылмаған қағида бар болатын. Ол ерінбегеннің еңбегі жанады. Мен жұмысты 14 жасымнан бастап істедім. 7-ші класс, 8-ші класс бітіргеннен кейін ғой деймін. Бір жерде тігін түйме тігетін адамды жұмысқа аламыз деп жазып қойыпты. Түйме тігетін ол оказды жәнегі әскери киімдерді тігетін цех екен. Соған кірдім, біраздан кейін жәнегі өзімнің төзімділігімен түймесін жылдам тағып тастаймын. Қанша кетіл шығады, сонша кетілдің шалбардың бәрін түймесін тағып тастаймын. Ол жерде әскери ұйымдарға көрпенің тысын тігеді екен. Сосын көрпенің астыңғы көрпе дейміз ғой, простыня. Соны тігуді үйретті маған. Мен ақырындап соны тіктім. Кейін үстіңгі тыс көрпесін, сырт тысын тігуге де әлің келеді екен. Оны да машинкамен тіктеп, жаңағы тоқ машинаға аяқпен отырып, оны тігіп үйрендім. Кейін маған айтты, қолғап. Кәдімгі қолғапты тігуге мүмкіндігім бар екен. Қимылын жылдам деп оны тіккізді. Тек мына саусағымды қондыра алмаймын. Ол енді бала үшін ауыр екен. Үйге келіп шешемді сұрап, шешем үйдегі іс машинамен қолғаптардың саусағын қондырып береді, бір саусақты. Сөйтіп жалақы алған кезде ең жоғары категориясы бар. Тігіншіден жоғары жалақы алдым. Бәрі шокта, иә. Сөйтсе жаңағы мына тариф қой енді бағала. Сонда қолмен тіккен жұмыстың бағалауы жоғары екен. Сөйтіп әжептәуір жалақы алып кеп, есімде бар, ініме жаңағы велосипед сатып алып бердім. Олар отанға оралғанда тәуелсіздік турасындағы иллюзия сейілгендей көрінген. Бұл жылдар Қазақстанның нарықтық экономикаға өтуінің алғашқы кезеңі болатын. Өндірістер тоқтап, халықтың тұрмысы тұралады. Бірақ елдегі бұл қиыншылықтарға сырттан келген қандастар қыңқ деген жоқ. Олар үшін бұл ауыртпашылықтар ата жұрт деген асыл ұғымның қасында түгемес еді. Шапақтар әулетінің әрбірі шама шарқы келгенше өз шаруасымен айналысты. Ал Үнзила бұл уақытта арманының алғашқы қадамын жасаған. Ата-аналарымызда айлық алмайтын кезең болды ғой. Ақша жоқ. Тем более ауылды жерлерде болмады шынымен. Сондықтан қалада жүрген студенттер біз шамамыз келгенше өзіміздің күнімізді өзіміз көруге тура келді. Сондықтан және қасымыздағы құрбыларымыз бірігіп бірінші жұмыс іздегенде, иә, қайуанаттар бағы бар, Қарағандыда үлкен зоопарк бар. Зоопаркқа бір топ болып 7-8 курстастар барып жұмыс сұрадық. Бірақ бәрімізге жұмыс табылды. Біреуіміз құстарды тамақтандыратын, біреуіміз маймылдарды тамақтандыратын. Мен құстардың тамағын беретін, сосын құстардың астын тазалайтын. Осындай жұмыс істедім, таңертең ерте барамыз. Түске дейін істеп, түстен кейін кетіп қаламыз. Түске дейінгі асын, суын, ас бересің, су бересің. Соны өзі әбден үйренесің, түйе құстан бастап, барлық
құстар маған қарайтын, и жаңағы папуғайлардың жеміне дейін салу жұмысымен жылдам-жылдам ойнап жүріп істеп тастайсың оны. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдары елдегі қазақтардың үлесі 40% төңірегінде ғана болатын. Қазақ аз, қазақ тілінің аясы тар. Бұл фактор елге қайтқан қандастар үшін экономикалық қиындықтардан да ауыр соққы еді. Есімде ең алғаш Үнзеле екеуміз Қарағанды мемлекеттік университетінің холында кездестік. Енді қазақ барлығымыз лекцияға кірейік деп тұрмыз. Одан кейін қазақ группасының қыздары, сен қай группадан, қай группадан деп жиналып жатырмыз ғой енді. Сөйткенде қазақ группасының қыздары жиналдық. Үнзеле келді қасымызға. Сосын қайдан келдің? Моңғолиядан келдің. Сол кезде менің айтқаным бар, тірі шетелдік адамды бірінші рет көріп тұрмын деген. Ол кезден Совет одағының енді дыраған кезі қазіргідей шекара ашық емес сондай кез болды ғой. Содан кейін Үнзеленің бір ерекшелігі ешқашан білмеймін деп айтпайтын. Ол енді біз қазақ ауылынан шығып, орыс тілімен алысып, орыс тілімен келіп, екі тілде дайындалып жүрсек, ол үш тілде дайындалады. Ол басында айтатын, мен моңғолша ойлаймын дейді. Одан кейін барып, қазақша оқиын дейді, одан кейін оны орысша аударам дейді. Сонда біздің миымыз екі есе жұмыс жасаса, оның миы үш есе жұмыс жасап жатыр деген сөз ғой. Ойлап қараңызшы, ауылдағы осы Қазақстан туып өскен қазақтың өзі ол кезде Қарағанды 90-шы жылдар келіп, орыс тілді ортаға сіңісіп кету оңай емес еді. Ал бұл кісі қазақ тілін де дұрыс білмейді, орыс тілін мүлдем білмейді. Бірден осындай орыс тілді ортаға келіп, Қарағандыда оқып, оқығанда да өте жақсы оқып, үздік қылып бітіріп, балондық жүйеге дейін кандидаттық қорғап, одан кейін докторлық қорғап, қазір осындай биікке көтеріліп отырған адам. Мен бұны неге айтып отырмын? Бұл кісі бір мәселені қолға ала ма, оны түбіне дейін жетпей, аяғына дейін жеткізбей қоймайтыныңыз. Мен осы бір қасиетті таңғалдырады. Енді қандай заңдар талқыланып жатыр, сол заңдарды заңға қол қойғаннан кейін одан да көп сұрап кетеді. Себебі уже жүзеге асырылу керек қой. Соны іске асыруына келген кезде көбінесе заңгер депутаттарға шығады. Ол өз телефонын үнсіздік режиміне қоймайды. Себебі хабарласатын адам көп. Бірі ақыл сұрайды, біріне кеңес керек. Тұтас елдің заңын жатқа айтып, әргімнің құқығын қазақша шағып айтып беретін адамдар аз бізде. Мен заңгер болуды үнсіз армандадым, дейді Үнзила. Екінші сыныпта жүрген кезімде үйде бір әңгіме болып жатыр екен. Неге байланысты ше? Мамандыққа байланысты. Сіздің әкем айтады, осы біздің туған туыстардың ішінде бір заңгер маманы бар, адам жоқ екен деп. Сол сөзді мен өте қатты тез қағып алдым. Содан кейін өзім заңгер деген кім болады деп зерттедім. Сосын маған заңгер бірінші кезекте судья. Одан кейін заңгер деген прокурор екенін түсіндім. Сөйтіп өз басыма заңгер мамандығы әділдікке апаратын. Жай мен ол бала күнде белсенді болғасан әділдікке құмар боламыз ғой балалық көңілмен. Сондықтан осы әділдіктің нағыз қорғаушысы, сақтаушысы заңгер екен деп түсіндім. Бірақ жаңа балалық көңілмен ешкімге айтпадым. Мамандығымды, болатын мамандығымды үйде айтпай жүрдім. Класстастарым сұрайды, мамандық таңдадың ба? Иә деп сөйтем. Қандай мамандық таңдадың? Математиканың мұғалімі боламын деймін. Математикалық мектепте оқыдым. Бәрі шынымен сенеді, өзім ішімен ойлаймын. Айтпаймын. Орындалмай қалуы мүмкін ол арманым деп ше. Сөйтіп айтпай жүріп, әбден 10-шы класты барып, енді мамандық бойынша оқу таңдаймын деген кезде үйде отбасында айттым, мен заңгер мамандығына барғым келеді деп. Сол кезде барып әкем кішкене түсінбей қалды. Қалай қыз балаға қажет жоқ ол, судья боламын дегеніңе болғанша, мүмкіндігінше сен дәрігер бол, адамдарға сол арқылы көмектесесің. Тіпті дәрігер болмайтын болсаң, онда экономист бол. Жақсы қой, есеп қисапты санап жүресің деп. Әкенің айтқанын аттап кету дәстүрлі қазақ отбасында өскен Үнзила үшін әбестеу болғанмен, ол өз арманына адал болып қалғанды жөн көрді. Ол үшін Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің заң факультетіне оқуға түсті. Оны Үнзила үздік аяқтады. Бірақ сол тілімдей дипломды әкесінің көрмей кететінін ол әрине
білген жоқ. Негізі көші-қон үлкен кісілерге өте ауыр тиеді екен. Аты бар, өзінің орнықты орны бар жерлерден келетті, жаңа бір ортаға түсіп, өзін дәлелдеу керек болады. Жас бала дәлелдеу жаңағы оңай. Кітабыңды оқып айтасың, сабағыңды айтасың, мұғалімге түсіндіресің, осылай үйреніп кетеді, жастар тез бейім деп қабылдайды. А үлкен кісілер үшін жаңағы өзін өзі қайта дәлелдеп, самоподтверждение, ол өте ауыр процесс. Сен кеше шәке болсаң, бүгін сен ешкім емессің, жай сырттан көшіп келген жаңағы қандассың. Енді сен бұл жерде өзіңнің көргендігіңді, білетіндігіңді, салиқалы азамат екендігіңді осының бәрін көрсету керек. Бұл ауыр процесс. Мысалы, мен әкешеме қарап ойлаймын, мен әкешем осындай ауыр процестен өтті деп. Әкем осы жақта 4 жыл жетер жетпес қайтыс болып кетті. Дені саулығына байланысты, жаңағы жаман ауруға ұшырап. Сондықтан біз әкеміз ерте қайтты, даже дипломымызды көрсетіп үлгерген жоқпын. Аспирант, аға оқытушы, доцент. Оның Қарағанды қаласындағы қалыпты өмірі осылай жалғасып жатты. Астанаға ауысты, шәкірт оқытты, проректор болды. Ол өз кәсіби жолындағы ең абыройлы міндет деп, 7 жыл бойы Конституциялық кеңестің мүшесі атанғанын айтып жүреді. Конституциялық кеңес енді 95 жылдан бастап 2022 жылдың, 23 жылдың басына дейін жұмыс істеді ғой енді, 22 жылдың аяғына дейін. Сол барысында ол жерде 3 әйел адам жұмыс істеді. Оның біреуі Светлана Бучкова, ол кісі артынан депутат болды. Одан кейін екіншісі Анар Нұралиқызы Жайылғанова. Ол кісі артынан үлкен мемлекеттік қызметтерді атқарды. Мемлекеттік және қоғамдық қайраткер болды. Одан кейін кісі үшіншісі мен. Конституциялық кеңеске ол кезде жүгіне алатын субъектілер санаулы болды. Біріншіден президент жүгіне алады. Екіншіден парламенттің екі палатаның төрағалары жүгіне алады. Депутаттардың жалпы санының 5-тен 1 бөлігі жиналған кезде депутаттардың құрамы жүгіне алады. Және сот жүгіне алады. Осындай шағын құрамда субъектілер жүгіне алатын ең жоғарғы тәуелсіз мемлекеттік орган болды. Конституциялық орган. Қарағанды облысы Шахтинск қаласы. Бір топ депутат жұмыс сапарымен жергілікті жылу орталығының жағдайын бақылауға келді. Былтыр қыста осы нысанның қазандығы жарылып, халық қақаған суықта жылусыз қалған. Енді бұл жағдай ешқашан қайталанбау керек. Көңіліңіз толып жатыр ма? Жалпы енді өздер бізден маман болмағандықтан бізге айтуы бойынша қабылдап жатырмыз. Бірақ біз кеп қыста жұмыс дегенін көреміз. Содан кейін барып қана айта аламыз. Бірақ бақылауда болғанымен қанша дегенмен жұмыс істеу басқаша. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 8-ші шақырылымының депутаты ретінде ол өзінің басты міндеті халыққа жақындай түсу керек деп біледі. Халықтың өкіліне ұқсап келатқан жақ сияқтымыз. Байқасаңыздар, жаңа еріп жүрсіздер ғой өздеріңіз. Халық басқаша қабылдайды бізді, е, бұрынғыдай емес. Әкімдер кішкене бізден алысырақ тұрады. Біз өзі жалпы бітіп жанымыз халыққа өзі жақындап қалды. Бірінші жүрген кезде ондай байқалмайтын. Халық бізге бір түрлі қарап отыратын. Жаңағы жоғары қарай отырғызып, біз қазір шамамыз келетін болса, даже ана бөлек отырмауға тырысамыз, жақындап жандарына тұруға. Енді оның өзі кішкене байқалады. Кейбір жерлерде бізден бұрын әкімдер барып ыңғайлап қояды. Біздің отыратын жерімізді дайындап, біз мына Тілектес Серікбайұлы, Шаталов дегенде жастау депутаттар жүрген кезде біз кіре сап жалпы халықтың жақынына, жанына қарай барамыз. Біз өзімізді партиямызда да айтқанбыз, тоқтатайық, неге алыс тұрамыз? Неге көп болып барып өзіміз жекеленіп тұрамыз? Шамамыз келгенше солардың жақында үйренейікші деп. И сонда ғана біз сенімге кіре аламыз деп. Енді сен алыста тұратын болсаң, саған аманаттап қаламайды ғой. Біреудің аманатын алайын десең, жақындауың керек қой. Жанына сезуің керек. Оның бәрі сөз жүзінде қалмасын деп тырысып істеп жатырмыз енді. Ұлы Абайдың айтқаны бар ғой. Егер есті адам болам десең,
әр күніңе есеп бер, болмаса бір жұмаңа есеп бер, болмаса айыңа есеп бер деген. Сол өзі сипатына Үнзілеге сай деп ойлаймын. Сондықтан енді Үнзіле депутат болады дегенде әрине әлгі тақымымызды қысып отырдық. Енді шүкір осындай жетістікке жетіп жатыр. Ол ойлаймын енді бір жағынан тек өзі ғана жетістікке жетіп жатқан жоқ. Ол отбасы, оны қоршаған жаңағы орта, достар бәріміз жетістікке жетіп жатырық. Өйткені ол жаңағы соның ортасында өсіп әрқайсысынан өзінің қажетін алып адам өзі солай дамиды ғой негізі. Сондықтан сол үлкен жетістік деп ойлаймын енді. Ол басқа елден келіп, елдің заң шығарушы органының депутаты болу, ол үлкен жетістік. Ал бұл Астана мәжіліс ғимараты, қызған жұмыс, қызу талқы. Бізде күнінде 3-4 ол қалыпты жағдай. Жұмыс осындай заңдарды тез қабылдау керек болғанда 6-7 топқа дейін кіріп шығатынымыз бар. Таңертең мен мысалы бүгін байқасаңыз, мен таңертең кабинетіме келген жоқпын. 9-дан бастап жұмыс тобына, 9:30-дан бастап жұмыс тобына кіріп кеттім де, және түстен кейін бірақ келдім. Кабинетке жетпей қалдым. Қазір осыдан кейін барып отырып, кабинетте маған бүгін 2 азаматтар келеді. Біздің жұмысымыз 9-дан басталады, сосын әртүрлі уақытта аяқталады. Сіз өздеріңіз білесіз, телевидениеге барамыз. Кейде 11-12 үйге келе жатамыз. Кабинетке жетпей қалу әдепкі күн тәртібі. Заңының әрбір нормасын талқылау, қабылдау, оның барысы тіпті өзара кикілжіңге де ұласып кететіні бар. Комитеттің отырыстарында болады. Өте көп сондай келіп қаламыз, бір-бірімізге кәдімгі дауыс көтеріп айқайлап жатамыз. Жаңа маған қысым көрсетпеңіз, мен бұл менің өзімнің пікірім. Енді кейде біз пікірімізді жақсы бетіп түсіндіріп жатқан кезде депутаттар қолдап кетуі мүмкін. Сол кезде келесі қарсыласыңыз кәдімгі сіз қысым көрсетіп жатырсыз, жаңағы өзіңіздің ойыңызды көндіріп жатырсыз, сендіріп жатырсыз деп мен айтамын, иландыру менің негізгі жұмысым ғой енді. Сондықтан біз ол жерлерде әжептер дауысқа келіп, енді жекеге өтпейміз, этиканы сақтаймыз, бірақ дауыс кейде көтеріледі. Бірақ нәтиже керек. Әрбір заң халықтың пайдасына шешілуі керек. Бір жарым жылдың ішінде мен 5 заң жобасына бастамашы болдым. Сол заңдарымның біреуі және президенттің ұсынуы бойынша ұлттық банктен балаларға қорына ақша аудару осы заңның толыққанды жазылуына басынан аяғына дейін бастамашы болдық. 5 депутат болып. Екіншісі біздің қоғамдағы ең ауыр үлкен дерт бұл жаңағы қарыз мәселесі болды. Сондықтан биылғы шыққан қарызды минимизациялау, қарызды несиелерді азайтуға қатысты осы заңға бастамашы болып, басынан аяғына дейін 6 депутат жұмыс жасадық. Парламенттік тыңдаудың қорытындысы бойынша жүйелі ұсынымдар кешені әзірленді. Соның негізінде мәжіліс депутаттары кейбір заңнамалық актілерге кредит беру кезінде тәуекелдерді барынша азайту және қарыз алушылардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасын әзірледі. Өте көп талқыладық, бірақ аз уақыттың ішінде. Енді қазір бір жерде жүрген кезде адамдар айтады ғой, менің көп қарызым бар деп қарыз бермеді деген кезде тыңдап тұрасың, айтасың, әй осы саған негізі дұрыс. Е, ішіңнен айтып тұрасың, біз оның бәрін бүкіл проблемасын білеміз ғой ішінен шығып. Екіншіден жаңағы айтады, онлайн қарыз алу үшін қазір түсіңді, түріңді бәрін алатын болыпты ғой деп. Иә, бұның өзі де жақсы, себебі қанша адам көрдік біз, ата-анасының алдынан қарыз алып алған балаларды көрдік. Әке-шешесі кәдімгі айлықсыз қалып қалған уже, балаларына сұрауға қарай жағдай жоқ. Немесе жаңағы әйелі немесе күйеуі бір бірін алдап кеткенін көрдік қарыз алып. Мен жалпы өзіммен сауатты адамдарды әркез мойындаймын, жоғары қоямын. Сондай адамдарға бір енді сый құрметім ерекше. Бірақ осы заң саласында өзім кездескен, өзім жолыққан, өзім жұмыстас болған азаматтардың ішінде мен бір әйел адамдардың ішінен осы Үнзіле Шапаққызын сияқты тұлғаны бірінші рет жолықтырып отырмын деп айтсам болады. Енді бұл кісі теория саласында терең білім алған адам, мен енді практикадан келген адаммын, тәжірибеден. Яғни заңды біз екіге бөліп қарастырамыз. Екі заңгер отырса, 3 түрлі пікір айтылады деген түсінік бар. Бірақ Үнзіле Шапаққызының әріптестерімен ойы ортақ, пікірі үйлесіп жатады. Соның негізгісінің бірі заң жобасын қазақша толықтай мемлекеттік тілде жазып шығу. Бұл осы енді ұятта болса айтуға тура келеді. Қазақстан тәуелсіздік алғалы Қазақстан Республикасының үкіметі осы кезге дейін қазақ тілінде заң жобасын әзірлемеген.
жалпы Қазақстанның тарихында біз енді парламент тарапынан бір ғана заң жобасы дайындалған білеміз. Ол бірінші шақырылым депутаттары сонау 90-шы жылдары, 2000-шы жылдарда, 90-шы жылдар мен 2000-шы жылдардың аралығында бір ғана заң жобасы көші-қон туралы заң. Енді үкімет тарапынан бірақ дайындаудың маңыздылығы неде? Бізде енді мына конституцияға сәйкес заң бастамасы 3 органға тиесілі. Немесе 3 органның лауазымды тұлғаларына тиесілі. Ол Қазақстан Республикасының президенті, Қазақстан Республикасының үкіметі және парламент депутаттары. Бірақ үкіметтің құрамы өте үлкен болғандықтан да бір енді абсолютті басым бөлігін үкімет әкеп береді заң жобаларын парламентке. Дайындайтын, әзірлейтін үкімет. Осы үкімет Қазақстан тәуелсіздік алғалы бірде-бір заң жобасын қазақ тілінде дайындамаған. Осыны Үнзила Шапаққызы екеуміз бірлесіп осы қызмет етудің нәтижесінде биылғы жылы 3 заң жобасының қазақ тіліне дайындалуына тікелей мұрындық болдық. Үнзила Шапаққызы үшін кәсіби жолында ұсақ-түйек іс жоқ. Ол үшін бәрі маңызды. Шахтинск қаласындағы жылу орталығының қазандықтарының жағдайы, Ақтөбедегі аурухананың құрылысы, Жетісайдағы жатақхананың жағдайы, Долинка көшесіндегі жарықтың болуы осылай кете береді. Ол алдына келген әрбір адамды тыңдауға әркез дайын, бірақ адамның бәрі бірдей емес, оны да түсінуге тырысады. Соған ашынған адамдар кейде ауыр сөздерді билік басында отырған өкілдерге де айтады. Сосын олар биліктің басында отырғандықтан олардың қолында мүмкіндік бар, қалтасында қомақты қаржы бар деп ойлайды. Мысалы мен бір жеке өз басыма келетін болсам, сол өзі жалақыдан жалақыға дейін өмір сүріп күн көріп келе жатқан азаматтардың бірімін. Жәнегі үйді де күйді де жасағанда кәдімгі мемлекеттің жіберген программаларына негізделе отырып, кредитке ұшырап, әлімге дейін төлеп сөйтіп жүрген азаматшалардың біріміз ғой. Ішінде бір азаматтар болады, неге бермейді? Сізге келдік алдыңызға, егер сіз өкіметке жеткізе алмайсаңыз, онда қалтаңыздан төлеп берсеңіз деп кәдімгі бетіне солай сұрақ қоятын жағдайлар да кездеседі. Немесе неғып отырсыз анаға, үстіңіздегі значокты әкеліңіз, сіз сәйкес келмейсіз деп айтып жататын жағдай бар еді. Ол заң жөнінде құқық саласын сағаттап айта беруге бар. Себебі ол кәсіби жолында арманын орындаған жан. Әттең, адам жеке өмірге қатысты армандарын өз ойлағандай кем-кетіксіз ете алмайды. Ол жолдасынан ерте айырылды. Сондықтан қолындағы қос құлынына әкенің жоқтығын сездірмеу үшін де үлкен жігер керек болатын. Мен тіпті мамамнан жастау болдым. Мамам 45 жасында қалды. 45 емес, 43 жасында қалған екен ғой. Әкем менің 11 жас үлкен болды. Сондықтан, мен енді жастау қалдым. Бір жағынан енді мен ылғи да бұл сұрақтарға келгенде айтамын, өз басыңа түскен нәрсені талқылау өте қиын. Әйтпесе жаңа уайым қайғымен отырсаң отырып қаласың. Оңай нәрсе емес. Сосын әрине қызметке қатты беріліп жұмыс істедім. Басыңда артық ойлардың болмауын көбінесе сұрап жатады. Қазір өзімізде айтып жатамыз, жалғыздық деген не деп. Сол егер сен қызметте жүріп, жұмысыңды істеп, өзі жұмысыңның нәтижелігін ойлап, тиімділік жұмыс істеп жүрсең, жалғыздық дегенде қалмайды саған. Жалғыз қалатын уақытында болмай қалады. Ол қоғамда заң мен тәртіптің үстемдік құрғанын қалайды. Халықтың жағдайына, сұранысына сай өзгеріп, жетілдіріп отыруды қолдайды. Бірақ ол отбасында ежелден қалыптасқан қарым-қатынастарды өзгерткісі келмейді. Керісінше, туыстық байланыстарда дәстүрлі заңдылықтарды бұзбай, сақтап қалуға тырысады. Менің өзімнің мінезім анама қарама-қайшы. Анам өте орнықты, сабырлы, байыпты кісі. Кейде біз күліп айтамыз, біздің анамыз аптасында бір сөйлейді, тойып аптасында бір тамақ жейтін шығар осы кісі деп. Енем өте жауапкершілігі жоғары, саяси саналы, сосын ұйымдастырушылық қабілеті мықты, сондай кісі. Сондықтан мен жаңағы қайын енемнің топырағынан жаратылған деп
айтып жатат, жалпы екеуміздің табиғатымыз сәйкес келеді. Соған байланысты мен енемнен мен кеткен жоқпын, енем менің жанымнан кеткен жоқ. Осы күнге дейін енемнің ақылын, анамның ақылындай тыңдап келдім. Бірінші жылы бізге зиялы отбасына зиялы келін болып келді. Өзі көпке шықпай 7-8 жылдан кейін жарынан айырылды. Сонда да міне ширек қасыр біздің қолымызда. Ол мен қызын бәйтерек тамырынан алыстатпаймын деп, осы отбасында бір сол қызымыздай болып, келініміздей болып тұрып жатырмыз. Қанша дегенмен, оны біз өз талқылап, құрбылар болып әңгіме айтып отырған кезде, мен өзім күліп, мен өз бейнемді көз алдым, енді Алла ғұмыр беріп, денсаулық беріп, бәр уақыт-уақытымен жас-жасымен жасасам, мен өз бейнемді көремін деймін, балаларға да күліп айтамын. Ертең немерелер мені жақсы көре ма, көрмей ма білмеймін, бірақ дегенмен солардың болашағына, олардың дамуына үлкен атсалысатын адамдардың бірі боламын негізі деп. Оны айтатын себебі балаларды бала күнінде жаңағы кішкентайларында анда сүйрейм, оған уақытым жетпейді, анам жүгіріп жүреді ғой. Музыкалық мектепке апару керек, сурет мектебін апару керек, тіл оқытуға апарып келу керек. Сонда анам кешкісін келіп, өзі кішкене шаршаңқырап отырып ұрсатын. Осы мені қойшы, шаршамаймын, балалар шаршап қалды. Сен осы балалардың таңертең кешке дейін бір жоспар жасап қоясың. Бұлардың бір демалатын уақыты болмай ма? Мен айтамын, енді алдымызда сенбі бар, жексенбі бар, демалады. Бала ойнап жүріп шаршағандар шығып кетеді ғой. Ойнауға шығады деп сөйткенде, жоқ, сендердің бала күндеріңізде біз жұмыс істеп жүріп, осы өздеріңе оқып адам болдыңдар ғой. Мына балаларға не деген көп еңбек саласыңдар деп. Кейін артынан шешем бір және шетелге бір қыдыруға жібердік, өзім де бара алмадым. Және жолдас қызым алып шығып, құрбым өзінің анасымен бірге апарып, бірнеше елді көрсетіп алып келгеннен кейін айтады. Ой, қызым, бекер ұрсыппын сені, тіл білмесең, мәдениеттерді игермесең, мына үйден аттап шыққаннан пайда жоқ екен ғой. Мәдениеттің ол түрін көргеннен не пайда? Айтқаның бәрін тілінде түсініп тұрмасаң, мұлқа болып қалады екенсің. Мыналарды жаңа бала күннен бастап тасыған дұрыс екен. Мына шешеңдікі дұрыс екен балалар. Тағы да тіл болса оқыңдар, қосып мынау Еуропа тілдерінен басқа мына шығыс тілдерінде оқып алыңдар деп жаңа шешем айтып жатыр. Мен айтамын, ойбырмай, кішкене кешірек айтып қойған жоқсыз ба? Мыналар өзің кіріп кетті ғой деп. Сондықтан жәнегі айтқым келгені, ол сол менің балаларымның өсуіне, жетілуіне бәріне анам көмектесті, енем көмектесті. Қолымыз тимей жатады ол кісіге, анамнан қалып бара жатса енеме де жүктейміз. Ол кісінің өзінің қолында да немерелері бар. Сонда да бір анда-санда кішкене қыр көрсетіп, біздің үйдің балалары дегенде ол кісі жоқ деуге шамасы келмейді, жүгіріп келіп көмектесіп, апаратын жерін апарып, балалардың құжатын тапсыруыңыз керек, өзіңіз барып тапсырыңыз, қолымыз тимей жатыр жұмыстан дегенде соның бәріне көнді. Мысалы, мен ойлаймын, біздің де өскен кезде сол мысалы ылғи да бірнеше құрбым айтамын, әттең бір жақсы әдебиеттер оқып отырайын десек уақытымыз жетпей жатады ғой. Соның бәрін енді қартайғанда оқып отырып талқылап, кезінде жіберген қателіктерімізді бір бірімен әңгімелесеміз ғой, сондайға жұмсалады деп ойлаймын. Қоғамның құқықтық қарым қатынасынан бөлек өмірдің жазылмаған өз заңы бар. Ол біреулер үшін тым күрделі көрінеді, ал біздің кейіпкеріміз үшін оның формуласы қарапайым әрі ұғынықты. Арманда, талап қыл, еңбек ет. Адамдардың әр біреуінің бақыты өзінде. Ішінен кез келген ісінен қанағат алатын болса, сол адам сол деңгейде бақытты. Әйел ретінде мен, ана ретінде және өзімнің әріптестерім жанында, жолдастарым жанында белгілі бақытқа иемін. Бірақ отбасының бір жетіспеушілігіне байланысты кейбір сәтте мұңаятын сәттер болады. Бірақ оның бір бақытсыз сәтім деп мойындай қоймаймыз біз. Бірақ енді қазақтың бір әдемі сөзі бар ғой, бір кемшін дүние дейтін. Ол енді болып жатады. Ондай тұстар бар. Бірақ жалпы менен сұраса, мен айтамын, өзімнің өмірімді өзім қолыммен құрып, өз өміріме өзім белсенді қатысып жүрген азамат ретінде өте бақытты азаматтардың қатарында.